Қызылжар ауданында тәулігіне 150 мың кірпіш шығаратын зауыт салынуда. Бұл жұмыстардың атқарылуы барысын өңір басшысы Құмар Ақсақалов Қызылжар ауданына жұмыс сапары кезінде бақылады. Облыс әкімі Қызылжар ауданына жұмыс сапары кезінде Подгорный елді мекеніне барды. Мұнда тәулігіне 150 мың кірпіш шығаратын кәсіпорынның құрылыс жүріп жатыр. Жоба құны 1,5 миллиард теңге. Территория завода 7 гектаров. Зауыттың аумағы 7 гектар, оның шамамен 2 гектар жерін кәсіпорынның өзі алады. Құрылыс жұмыстары жоспарға сәйкес 42 айында басталу керек еді. Бірақ коронавирустың өршуіне байланысты сәл кешірек басталып отыр. Бүгінгі күні құрылысқа қажет барлық өнімдер сатып алынған, қондырғылар да жеткізілді. Сондықтан ешқандай проблема туындап жатқан жоқ. Облыста құрылыс қарқын алған, қазір қиыршықтастан кірпішке дейін сырттан тасымалданады. Жеткізу қымбат. Бұл өз кезегінде құрылысқа әсер етіп, әр шаршы метрдің бағасы қымбаттап шыға келеді. Сондықтан құрылыс материалдарын сырттан әкелмей, оны өзімізде шығаруға тырысуымыз қажет, деді облыс әкімі Құмар Ырғыбайұлы. Ежегодно 67 миллионов. Өңірге 2021 жылы тұрғын үй құрылысына 67 миллион кірпіш қажет болады. Салынып жатқан зауыттың жылдық қуаты 27 миллион. Осылайша жергілікті кәсіпорын өңірдегі кірпішке деген сұраныстың 40%-ын жабуы тиіс. Зауыттың құрылысы келер жылдың мамыр айында аяқталмақ. Жаңа кәсіпорында жаңадан 60 жұмыс орны ашылады. Нұрбол Балғабеков, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі.